Riya деген нәрсе осы ниетті бұзады. Неге? Өйткені риа деген нәрсе, былай қарап тұратын болсаңыздар, намаз оқып атсыз, кім үшін оқып атсыз? Алла разылығы үшін оқып атсыз. Бірақ біреу мешітке кіріп келді, бірден намазыңызды ұзақ сүре оқи бастадыңыз. Бірден сәждеге барсаңыз, ұзақ оқып атсыз сәждеде. Аналарға көрсетем деп, жаңағыдай намазда құлшылығыңыз көрсетем деп, жаңағы бірден түріңіз өзгеріп кетті. Келіп бейнеңіз жаңағыдай бір... Бұның барлығы кім үшін жасалып жатыр дейді? Бір адам үшін жасалып кетті. Алла сақтасын. Батырлықтар да сондай екен. Кейбіреулер болады, шахиттер болады дейді. Алла ризалығы үшін жаңағы өмірден өттім деп айтады дейді. Бірақ ақыретте олар біледі дейді періштелер. Сен бір Алла ризалығы үшін емес, мені батыр деп айтсын. Елдің алдында атым қалсын деп істедім. Бұлдан ешқандай сауап жоқ деп айтады екен. Біреулер мен адамдар осындайымды көрсін деп сендер дейді, адамдардың бәріне көрдіңдер ма? Енді осы сауабымды содан ал дейді екен. Хадистер келеді енді. Құдай сақтасын, сол үшін әрбір істе ниетімізді қалай жасап жатырмыз, кімге жасап жатырмыз, оның сапасына, мәніне бір намазды оқысақ та, ешкім жоқ жерде, Алла тағалам тек өзің разылық үшін оқым деп, әр сүреге, әрбір аятқа мән бере алу, оның мағынасынан үңілу, әрбір сәждеден ләззат алатын болсаңыз, бір екі рақат, сол үшін айтады, таң намазындағы сүннеттің екі сүннет дейді, хайру мин дуния ва ма фиха дейді. Дүниедегі бүкіл нәрседен артық дейді. Егер дүниеде, дүние дегеніміз қараңыздаршы, ай мен күн дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға айтты дейді, бір қолыңа ай береміз, бір қолыңа күн берсеңдер де, мен деді ол нәрсені, мынау нәрсемен дүниемен айырбастамаймын деді, мынау дініме айырбастамаймын деді. Ай дегеніміз не, күн дегеніміз не? Күн дегеніміз күннің сәулесі түсіп тұрған дүниенің барлығы. Алтында, мансапта, билікте, қалаларда, дәулеттерде бүкіл әлем егер осы күн түсіп тұрған жарықтың бәрі маған қолыма берілсе дейді, оң қолыма. Сол қолыма күн берілсе, ай берілсе дейді, ай дегені айдың түсіп тұрған қараңғыда болған дүниенің бәрі берілсе дейді, дүниемен айырмасын. Сонда айтып тұр хадисте, таң намазындағы екі рақағат осы дүниедегі бүкіл байлықтан артық. Мысалы біреуге айттыңыз қазір таң намазына кел, орда маған айтып отыр. Кім таң намазын келіп екі рақатын оқиды, мен осы парты сыйлыққа беремін деді. Мысалы, мына жерде намаз оқитындардың қатары қандай болады? Ал енді одан да үлкен дүниені беремін деп тұр Алла тағала, бірақ таң намазына келіп жатқан, екі рақат сүннетін оқып жатқан, мешітте оқып жатқан адамды көреміз бе? Демек оның ол хадистің шынайылығына қаншалықты сенеді? Осы мәселе, қараңыздар. Біз айтамыз, біз иман еттік. Біз шынайы намаздамыз, ықыластамыз. Бірақ пайғамбарымыз Алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисіне келіп тұр. Сендерге таң намазының екі рақағаты дейді. Егер сендер оның сауабын білсеңдер дейді. Шынайы қандай сауап екен? Тізелеп болса да келетін едіңдер дейді. Инвалид болып қалсақ, екі аяғымыз істемей қалса, біздер сол таң намазына немен барамыз дейді? Тізелеп болса да барамыз дейді. Еңбектеп болса да барамыз. Өйткені біз сенеміз оған. Бірақ егер оған біздің көңіліміздегідей болмағаннан кейін енді ол таң намазындағы екі рақат біз үшін ондай. Міне ниет деген осы нәрсе. Осы нәрседе жаңарды. Мен таң намазынан қалмаймын. Бес уақыт намазын мешітте оқимын. Ағайындарым, туыстарыммен қандай жағдай болмасын Алла ризалығы үшін жандарымды табыламын. Бауырларыммен тек Алла ризалығы үшін араласамын. Бір мансап үшін, не үшін. Алла тағала дейді, сол ниетің үшін дейді, бауырларың, ең сенің, ең жолдастарың көп адам қып қоямын дейді. Сол ниетің үшін бес уақыт намазға барғанда сен ләззат аласың, мешіттің құсы боласың дейді. Сол ниетің үшін сенің кәсібіңді береке арттырып қоямын дейді. Бір кішкентай нәрсе қозғаласың, бірақ ол үлкен береке береді дейді. Көп адамдар айтады, неге маған Алла тағала? Өйткені сен әу бастан миыңдағы программаны дұрыс орнатпағанбыз. Программа миы дұрыс орындалатын болса, Алла тағала осы уәделерін адамға береді. Сендер сұрасаңдар, Алла тағала айтады, мен беремін. Сендер сұраңдар, мен беремін. Міне, ниет деген осы екен, құрметті ағайындар, құрметті жамағат. Бұның алаңы өте көң, кең айтып отырмыз ғой, бұны сағаттап айта берсек те, мынау кітап, тек ниетке арналған кітаптар бар, том-том. Адам күніге өзімен жұмыс жасау керек, оны дамыту керек. Бір үлкен спортсмен, бір чемпионатта, бір үлкен жетістікте, бір жаңағы алтын медальға қол жеткізу үшін
Kança eğimbek jasaydı, uyuktamaydı. Kança ama trenirokkalar jasaydı. Kança ama azandar da uykusunda kıyat. Biz şimdi jüldemiz ahirettegi jumak bolgandan kiyin, bizim ömrimiz osıgan arnalı kerek. Özümüzdü damtuğa, özümüzdegi jaman kılıktar jeñüge, şaytanın wasabasası men şaytanın azgıruunan aldanbay. Ülken küres, paygambarımız bağını wağızımızın basına aytıp ketti. Biz kişkentay şaykastan ülken şaykasqa kelatırmız dedi. Ömrimiz mınau bizim denemiz, bizim ömür sürüp atkan özümüz ruhaniyatımız bu ülken alan. Osı alanda jeñ alu, osı alanda jetistikke jetu ahirettegi marapat. Kimde kim İmanın dən negetin bolsa deyit, onun ağaçı sonda ədəmi deyit. İbrahim sürəsində aytdı. Jemisin çumaqda deyit. Onun tamırı terenge getədi ekan. Sol üçün əv başda ekib atqan dən osı niyet ekan. Bir niyet ektiniz, ağaç ektiniz, onun ağaçın nesi deydi, öte juan bolat. Onun körüktüğü, biiktüğü öte ədəmi bolat, ötken tamırı teren bolat deyit. Al jemisi jumaqtın jemisinden bolat. Allah Tağala осы еккен дәніміз, осы қылған ниеттеріміз Алла Тағала тура қылсын. Әрқашанда игі жақсы істерді Алла Тағала сауаптан жинауды, әжір сауаптарын көп қылуды, жамандықтан нәпсімізді тия алуымызды және де өзімізді жеңіп, нәпсімізді жеңіп, шахваттарымызды тиіп, әрқашанда жақсылыққа мұтмайын, көңіл толықсыған нәпсілерден, жақсылардан болуды баршамызға нәсіп еткен болсын, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Адамда нәпсі мен рух бар. Рух дегеніміз, рух дегеніміз өзгермейді ол. Ол Алла Тағала үрлеген да оны. Дейді, біз дейді, оған рухымыздан үрледік дейді, Құранда аят бар. Әрбір жанға Алла Тағала рух бірлік, ол бұзылмайтын бір шында тұрған бриллиант сияқты да, алмас сияқты, былайша былай. Нұрда ол бір. Бірақ оның сырты бұзылады жаңа, қарайып кетеді. Оны бүйтіп тазалап-тазалап жүрсеңіз, жарқырап нұр шыға береді. Өйткені Алла Тағаланың әмірімен берілген нәрсе де ол. Нәпсі бар. Адам денесінен шығатын нәрсе рух. Шығатын болса адам өледі, дұрыс па? Біз түс көрген кезде не нәрсемен түс көреміз? Кім түс көретін? Негізінде нәпс, біздің денемізден шығатын нәпсі түнде. Ол бүкіл әлемдерді аралайды. Біздің денемізден егер рух шықса, нәпс қайтып кіре алмайды. Рух деген шық бір рет шығады да ол. Бір рет кір, бір рет шығады. Нәпсі күніге кіріп шыға береді. Нәпсі әлемдердің бәрін аралап шығады. Жаңа 18 мың ғаламда бар, 18 мың ғалам бәрін аралайды. Біз түсімізде көріп отқан дүниелер, ғалымдар айтады, сол нәпсіміздің болған әлемдегі болып отқан дүниелерді көріп келу дейді. Біз нәпсіміз шығады, бір әлемдер түсініксіз нәрселерді көреді. Анда да болады. Оның жылдамдығы өте жылдам болады. Адам ұйқыдан тұратын кезде пәленбай миллиард шақырымнан жаңа нәпсі қайтып кеп үлгереді ғой. Ішіне кіріп қайтып шығады. Өзінің денесін көреді, өзінің әлемін көреді, осындай нәрсе да. Нәпсі деген нәрсе бұл жұмақты көрген да. Ол комфортты көрген. Адам комфорт көріп қалғаннан кейін өзіңіз ойлаңыз да, сіз әбден комфортқа үйреніп алғансыз. Туалетіңіз био, өмір сүріп жатқан жеріңіздің бәрі керемет жерде өмір сүріп жатсыз. Миллиардердің өмірі сүріп жатсыз да. Бірден алдыңызда трущобаға түсіп кеттіңіз. Жағдай ешқандай условия жоқ. Киіміңіз жоқ, машинаңыз жоқ, үйіңіз жоқ, жатып жатқан жеріңіз бір төс. Бізді жерге осылай түсірді ғой. Көрдіңіздер ма? Біз жұмақтан бізді бірден жерге түсірді. Содан кейін ғой нәпсі тойымсыз да ананы көріп қалды ғой ол. Бірақ сондай жерге келмесе де риза екенін көрсетіп, Алла Тағала разы екенін көрсетіп, қандай полевой условия болмасын, мен Алла Тағалам сенің бергеніңе шүкір етем деп осы алаңды жеңіп шығу адамды. Біз әлмисақты уәде бердік. Әләсту бе раббикум деді. Сендердің раббыларың емеспіз бе дедік. Барлық адам иә деді. Қараңыз, адамды жерге жіберетін алдында бәрімізден уәде алды. Сен бір алаңға тұрасың, бір сахнаға шығасың. Өте қиын жер болады. Сумарада нахуа асфаля сафилин. Біз оны жердің ең төменгі дәрежесіне түсірілді. Үлкен жерден, патшалар отыратын жерден, жұмақтан жерге түстік та біз. Жерге түскеннен кейін былайша айтқанда миллиардерді алып барды да трущобаға кіргізіп қойды. Сөйтті да енді сен сол жердегі адамдар сияқты, сол жердегі жаратылыстар сияқты пиғылынан кетіп, мусордан тамақ жеп, әр жерде бір шашылып, үстіңе қарамай лас боласың ба? Жоқ әлде өзінің адами қасиетін сақтап қалып, өзіңнің адами тұрғыдан өзіңді сол жерде өз тегінде бар деп айтады ғой, тегінде бар. Мынау адам тегінде бар дейді, қасиетінде бар дейді. Ол қандай жерге бармасын,
Өзін оқып тұстайды. Өзін сөзінен жаңылмайды. Ана ойлайсың, мына адам мына жердің адамы емес дейсің. Өте жаңағыдай бір жерде жүреді. Бірақ ортасын қарасаңыз, өңшең жаңағы бұзылып кеткен орта, бірақ анау бір патшақ соп сөйлейді. Патшақ соп сөйлейді. Бұл текте бар дүниеде. Тек дегеніміз осы нәрсе, адамды қандай жерге әкеліп қараңыз, ол жерден де адам өзінің патша екенін көрсетіп шығарады. Сол үшін нәпсі деген нәрсе ол жұмақты көрген нәрсе. Енді кеп сіз осыны осы жерге тәрбиелеуіңіз керек та. Нәпсі айналайын. Сен көрдің, білем енді. Бірақ жағдайымыз мынандай жағдайға келіп тұр. Осыған көнеміз. Біз өзіміздің кейпімізден, қалпымыздан шықпайық, адами қасиетімізден кетпейік. Өзімізге тиісті нәрсені істейік деп, нәпсімен мәміле жасап, нәпсіні мутмаинна, радия, мардия деңгейіне дейін шығарып, Алла ризалығын алу. Міне осыны денеміздегі біздің болмысымыз, нәпсі деп осыны айтады. Енді бұл да айтып отырмыз ғой, нәпсі турасында Имам Ғазали, тасауф кітаптарына егер келетін болсақ, үлкен дүниелер жазған. Бұны жеңіп шығу, бұмен күресу, бұлардың кезеңінен өту нелері бар. Біз дрессировка дейміз ғой. Дрессировать етіп мен өзім құсбегілікті жақсы көремін. Құсбегілікте құстарды тәрбиелеймін да. Бұны бауырларымнан үйренсек, қарасам осы құсбегілікті арнайы жүрген ағаларымыз, бауырларымыз құсты тәрбиелеу үшін көптеген кезеңдерден асықпай өзінің бір қателік жіберсеңіз, басынан бастау керек та. Ана құс өзін байлаулы тұрмын деп ойлайды сізге. Тура солай нәпсін де тәрбиелеу керек. Кезеңмен бір жерде қателік жібердіңіз, нәпсі қайтадан бұзылады, қайтадан басылмасыз. Ана құс ұшып кете алмайды сізден. Айналып ұшып жүре береді. Қанша жер болса да. Өйткені оның аяқ бауында жіп бар деп ойлайды ол. Мен бәрі қаша алмайын деп ойлайды. Миында сол нәрсе тұрып қалғанда. Тура солай нәпсімізді де тізгіндей алуымыз керек.